Ой, шіркін-ай. Ой. Ой, шіркін-ай. Сізге арнаймын. Ой, рахмет. Мынау Төлеген ағамыздың өзі тіріліп келгендей болды. Бәке, бірақ мен түсініңкіремей қалдым. Сәкеңнің мінезі ақ жарқын, ашық, әндері дауылпаз сияқты еді. Мынау кішкене бір мұңды, қайғылы ма, Салтанаттың өзі деген жалпы мұңды күй емес пе? Бұл күйдің шығу тарихын қысқаша айтып өтейін. Әрине. Бұл күй енді Төлеген ағамыз 6 баласымен, әйелі қайтыс болып 6 баласымен қалған. Сол ең кішкентай баласы Салтанат 3 жаста қалған Салтанат. Сонда жаңағы шай ішіп отырғанда, үйде отырғанда апамнан сағындым, апамды сағындым деп ана Салтанат жылай береді екен. Басқа нан, магазиннің нанын жемейді екен. Апамның нанын жеймін деп. Сондан Төкең сондай күнді айта бергеннен кейін Төкеңнің енді жүрегі қозғалған. Соны қызының Салтанатын алдына алып отырып, енді қайтем енді деп осы күй шыққан. Байқасаңыз мұнда. Қайтем енді деген. Амал жоқ, мен қолымнан келмейді, сен апаңды қайтадан алып келуге деп. Сондай қайғылы күй өте.